Ağırda bürkütü çıkart anga. Tastan türkü tablar, hangi anga deyip Abay atamız aytkanday. Bizler bugün mene Khan Sonar'da anga çıkıp barımız. Armağayın, İfirde, Olja Kabar. Bugünkü bağdarlamamızda dalanın Qoğran'ın kalmalı odu görsetmek biz. Bizden bazı kitkilerimiz, yani anjılarımız, Mälik ağamız var. Jene her jürgüzüşe, her anjı, Jayık ağamız. Alda talay kızıklar kütüp durgan sözsüz. Olay bolsa, bizmen birge bolınsa. Мәлік ағай екеніңіздің бұрыннан енді таныссыздар ма? Бұрыннан енді екеуміз бір ауылда өстік, бірге оқыдық. Қазір мен енді мал шаруашылығымен айналыстырған кейін досым келіп тұрады. Бұл кісі де пенсияда кісі. Заңды түрде мылтығы бар, ақошының билеті бар. Екеуміз мысалы бірге барамыз да, жаңағы бір жылдық жаңағы рұқсат қағаз аламыз жаңағы. Он тұрған ауыл немесе 10 қоян, 10 үйрекке өзің уақыт-уақытымен жаңағы. Мысалы, мына 31-ші декабрьге дейін 40 ауыл бітеді. Бесінші жаңағы октябрьден берсе, 31-де бітеді. Октябрьдің 15-нен қоянға берсе, ноябрьдің 1-нен беріп жатыр қазір. Февральдің 15-нен қоян бітеді. Соңғы дейін мысалы бізде рұқсат бар. Біз жаңа атамыз біреу, екеу жетеді рұқсат қағазбен, заңды түрде. Жаққа біз келіп көрмеміз. Мен мысалы келіп көрмедім. Біз жаңағы үйдің төңірегі рұқсат қағаз бізге жаңағы неден бір Кәлпе ауылынан ары қарай жаңағы. Иә, Кәлпе аңауылдық шаруашылығы. Иә. Оң жағы, сол жағы Қаратауды. Анау 77 километрге дейін береді. Үштөбеден 77. Бәйсеге қарай. Бұл жақты енді жергілікті аңшы Медетхан деген ағамыз қостады бізге. Осы жақты жақсы біледі. Жол сілтеуші сол кісі бүгін. Өзі ақот жасағаннан кейін заңды кемесең қазір заңды деген қатал ол құс болсын не болсын ата беруге болмайды ғой. Бүгін енді бізде даланың қоңырауынан шықтық қой. Ұжымдаған жыл, иә? Қазір қалай істейміз? Қазір жаңағы загон аламыз, иә? Загонға тұрып иттерді жібереміз. Иттерді жіберіп жаңағы үшеуміз арамыз жаңағы 100-100 метрден үш точкаға тұрамыз. Итті тоғайдың арасына жібереміз. Иә, тоғайға не қыламыз? Өйткені мынау өзі ыңғайы келіп тұр. Қазір мынау бір жағы қаратал, өзі бұрыш болып тұр. Мына жаңағы дамба екен, соны жаңағы арамыз жаңағы 100 метр қылып үшеуміз үш жерге тұрып, құдай бұйыртса жаңағы ит соны қуалап шығады елікті. Жаңағы үшеуміздің әйтеуір біреуміздің алдымыздан шығады ғой, олай дамба болғаннан кейін сол жерден шығады. Болуы да мүмкін, болмауы да мүмкін. Ол аң енді бір жерде тұратын не емес, күнде әр жерді паналап жүреді. Соны енді құдай бұйыртса барып тұрайық, көрейік қалай болады. Бұйыртқанын аламыз. Иттер бар әлі. Иттерден сезді ғой ме? Ит міне бізде бізге түсіп отыр. Қазір қалыңға кіреді бұйыртса. Ереже бар құрдым ба осы жерден соң? Зона обстрела мысалы былай. Міне былай? Былай. Сол кезде мылтыққа не саласың? Жәке, жалпы мына бүгін біз енді елікке шықтық қой қоңыранға. Бұның рұқсат қағаздары бәрі бар ғой толық қосылай. Иә, рұқсат қағаздары жаңағы ақошный билетіміз заң жүзінде алғанбыз. Бәрі бар. Қоңыранға шыққанға мысалы рұқсат қағаз алу үшін теңгесі қанша болады? Теңгесі енді 45 мың болады ғой. Бір елікке. Бір елікке, иә. Яғни біз ұжым болып шықтық, бір елікке тапсырып берсек ұжым болып ұжым болып бір елік алсақ сол заң жүзінде жаңағы мысалы үш адам жаңағы үш елікке алатын болсақ жаңағы қаржымызға 45 мың. Ал енді үш адам жаңағы бір елікке де алуға болады. Бізде бүгін бір елікке деп. Иә, біз бүгін бізге жаңағы заң жүзінде бір елікке алдық. Енді біз бір елік алуымыз керек. Болса, бұйырса. Иә, бұйыртса.
аты жаңғы Қаратал өзені болады. Аха. Тура соған жетпей 100 метр жаңғы мәкең тұрады сол жерге. Сол жерге міне. Мәлгаға кетті міне, оң жаққа. Мәлгаға кетті жаңғы бір неге? Точкаға бір кетті. Иттер міне қалыңға кіріп барады. Я міне медет жаңғы итпен арғы шетіне қарай сол жағымызға кетті. Сол жағына кіреді. Біз енді бұйырса міне ортасына барып тұрамыз. Арамыз енді деді сол 100-150 метр болады. Үйткен солай ыңғай солай келіп тұр. Үйткен бізде мылтық анандай нарезной мылтық емес. Кастрюль. Біз атамыз. Тегіс оқпанды. Иә, картечпен ғана атамыз. Жақсы қыз, біз онда ортаға қарай жүреміз. Иә, ортаға жүреміз. Бұйыртса. Жалпы жәке, мына осы аң аулап әуестеніп жүргеніңізге қанша уақыт болды? Байқасам тәжірибеңіз бар сияқты. Енді өтірік айтпасам бір 15 жыл болды ғой. Заңды жүзінде осы 15 жыл. Заңды жүзінде жаңағы охоталық рұқсат қағазымыз бар. Мылтықтың рұқсат қағазы бар. Қай жерге охотаға шықсақ та жаңағы путевкамызды аламыз. Қоян болсын, елік болсын, басқа да жаңағы құс аң болсын. Заң жүзінде жүреміз. Өйткені олсыз болмайды. Оны қазір тығылып қашатын дүние емес. Мұнда бізден басқа да аңшылар жүрген сияқты. Бұл кісілерді қалмалау қалды ғой, деме? Елік бар ғой онда. Барып амандасқанымыз дұрыс болар. Сіздер даңға шықтыңыздар ма? Иә. Дұрыс болды. Елік бар ма екен? Бері қарай келе жатыр ма? Негізі. Мұндай ақ киім киіп алған жақсы. Мынандай ақты көрінбейсіз ғой. Ақтан көрінбейді. Аңды не ерінбеген, не көрінбеген атады дегендей ғой. Рас. Аңшылар қазір қатты дауыс шығарып қатты сөйлеуден қажет жоқ деп отыр. Себебі итіміз арық тоғайға кіріп кетті. Қазір бері қарай шығып қалады деп мына алдымыздан кескен аңшылар да айтып жатыр. Ол кісілердің де иттері мына қалың тоғайдың арасына кіріп кетті. Дейік қазір. Міне бұйыртса әркім өзінің номеріне тұрды. Мына өзі бір қуыс болып тұр. Ар жағы қаратал ағып жатыр. Мына бір су. Мына жақ қара су. Иә, мына қара су екен. Ішіне жаңағы иттер кірді. Арғы беттен жаңағы еліктің іздері шығып осының ішіне кірген екен. Ит жаңағы бір екі рет үрді. Аң бар деп бәріміз орын орнымызға тұрып міне мылтығымызды оқтап орынға келіп тұрғаннан кейін барып мылтықты оқтау керек. Оңға дейін оқтауға болмайды. Қауіпсіздік шарасын ескеру керек. Қауіпсіздік шарасына байланысты. Сізде қазір қандай мылтық? Менде қазір мына 12 мылтық. Жаңағы оқтың несі 6-лық картеш. Кварткасты болмай. Оқ не мылтық. Енді бұйыртса көреміз енді соң. Шығу керек. Ішіне иттердің бәрі ішінде. Әзір енді бір екі рет дүрсей вообще тамаша болды. Аңның бар екен ағы белгілі болды дейсіз. Енді дүруін өрді ғой жаңағы бір екі рет өрді. Ішінде бір екі жігіттер бар ғой мына жігіттермен бір ұрып болып отыр. Мылтықтың дауысы шықты ғой. Мылтықтың дауысы шықты. Бұйыртса. Қазір біз жақтан шығып қала ма деп тұрмыз. Барақ рет атылды, соған қарағанда
Төп тигиз ме әлде қалай? Ол да мүмкін енді. Төп тигиз де мүмкін. Біздің аңшылар мен жоқ жаңа жолдан кескендер. Біздің аңшылар болу керек. Бір біздің аңшы мен еді тұр ғой біреу. Аға, сол бізді болу керек. Біздің тұрған бағытымызды біледі ғой төре. Біздің бағытымызды біледі, олар былай қарай мұздап атпайды. Елдің алып түскенісі жаңа бір лет атты жігіттер. Қаз біз бұлай қарай жүгіріп. Бұлай қарай жүгіріп. Олар арттан кетіпті, біз де басы сөйеқі қарай барып қайтамыз. Көрек не оған. Мұр жігіттер атыған алды, адыр алды мәді. Бұр осынен барып келіміз. Бұл осынен жатағы бар екен, осынен қатын бұлай қарай жүгіріп. Бұл көрін тұрмын, әрі әңгінің жатқан. Жекірмен ерік. Ит үркітті ғой. Ит үркітті тұр ғой жан. Біз әлде де кеш емес. Қазір былай қарай барамыз. Алдымыздан шығады. Бұйыртса деп тұрмыз енді. Қайталға да жеттік. Бірақ ақырды. Мұнда аң жүрген сен иттер үріп отыр. Мұнда еліктің тағы бір әзі. Жанынан ит жүрген екен. Ізіне түскен. Ізіне түскен сияқты. Мәге, елік болан деп қырғауылатып алдыңызы? Енді қырғауылға да лицензиямыз, путевкіміз бар ғой. Дұрыс қой. Енді келесі жерге барып загон жасаймыз. Мына жерде көрдіңіз ғой, елік кетіп қапты. Арғы түбекке өтіп кеткен. Қазір сол түбекке барып тағы бір загон жасаймыз. Арасында атамыз, путевкіміз бар. Бәрі заңды ғой. Мына әдеттегіндей. Менде мотор жоқ. Ол жолдар маған арқалап жүруге тура келеді. Торбама салып алайын. Аңшылықта міне мұндай да болады. Еліктің ізімен қуып келе жатып, қырғауылдың әтешін көріп қалды. Оны да қағып түсірді. Қазір былай қарай кетті ғой аңшылар. Адасып қалмай тұрғанда қуып жетіп алайық. Аңшыларымыз әрі аңды қанжығамызға байлау қиын екенін біле тұра, қоян мен қырғауылға да рұқсат қағазы алыпты. Себебі аңға шыққанда даланың дәмін тату ол аңшылардың үйреншікті әрі сүйікті әдеті, яғни аулаған олжасынан дәмді тағам әзірлеу деген сияқты. Қайрат, шаршадың ба? Шөлдедің ғой деме, қарды жеп жатсың ба? Айдос алдыға түсіп апты. Аңшылар қазір тағы да орын ауыстырып отыр. Басқа жерде қауым алаймыз дейді. Еліктер қашып кеткен болу керек, жаңа біз тұрған тоғайдан. Себебі бізден де басқа аңшылар жүрді. Олар мылтықпен жүрген жеңіл дейді. Камерамен жүргенше.
біздің таспагер Қайраттың сөзі. Ауыз суымызды көлікті ұмытып кеттік. Шөлде дедік міне. Әппәк қарды. Жеп жүр Қайрат. Міне біздің аңшылар шаршаған сияқты. Біраз аялдап тынығып алуға тоқтады ғой деймін. Демалып алып қайтып ізге кетсек. Шаршадыңыз ба? Азап-азап шаршайсың ғой, жеп жүргеннен кейін. Табиғат деген тамаша ғой, ауа райы. Күнде бүгін жылы, қардан кейін. Рахат, бір демалып қайтасың ғой, серуендеп. Таза ауа райы жүр. Ауа деген қандай тамаша. Қанша келдің? Мына тоғаймен айналамыз ғой былай. Кетті ғой былай. Иә, енді бұйыртса қазір міне. Ар жағынан кетті ғой жаңағы екі жігіт. Біз енді осы бер жағынан шығып, тағы бір неге. Бір-бір точка тұрып тағы да көрейік. Бұйыртқанына барымыз. Таспагеріміз Қайратқа күлемдеп, мен де шөлдеп қалдым. Амал жоқ. Қар жеуге тура келеді. Суымызды көлікті ұмытып кеттік. Көлігіміз шамамен 10 шақырым жерде қалып қалды. Қазір кері қайтуды ойласаңызшы. Бала кезде ойнайтынбыз осы қарда да. Жейтінбіз де. Сол бір қызықты сәттер есіме түсіп кетті. Сіздерде де болған шығар ондай жағдай. Бала кездеріңізде. Сондықтан алдағы уақытта аңға шығып жатсаңыздар, осы нәрсені ескеріңіздер, біз сияқты қиналып қалмаңыздар. Ағын судың арамы жоқ па? Мына аңшыларымыз ағып жатқан қара судың суын ішіп жатыр. Что, секрет открыл, как возьмем на счет? Жах. А вот так они. Мәлік ағам келі арқама отыр. Судан алып өтейін дейді. Менің салмағым осы 90 келі. Бірақ мен аңшыл жайында бұл үшінші хабарымыз. Әрбір хабарда кем дегенде 15-20 шақырымды жүріп тастаймыз. Мен сол үш хабарда 7 келі салмақ тастаппын. Бұл әрине денсаулыққа пайдалы жаяу жүрген. Алғашында аздап қиналып шаршап қалатынбыз. Қазір үйреніп қалдық болғанда. Мен де арқалап өтесің ғой. Аяғым су болады менің. Әзілдеймін. Өзім өтем. Су болмай ма аяғымыз? Жоқ, су көрген жоқ әзірге. Қазір жүргеннен кейін көреміз. Сағанша, су болған жоқ па аяғың? Жалпы қысқа аңшылықтың бір ерекшелігі міне. Жаңағындай қалың орманның арасында мынандай қалың қар жауған кезде аяқты көтеріп жүру оңай емес екен. Шаршап қаласыздар.
Мен де шаршап қалды. Бүгін бұрынғы қарағанда көбірек жүрген сияқтымыз. Осы жылы сағатымды ұмытып кеттім. Қанша жүргенімді көрсетіп отыратын. Бірақ іштей сезіп келемін. Бүгін көп жүрдік біз. Азап отырып тынығып аламын ғой деймін. Шынымен де шаршап қалдық. Бірақ аңшыларды ұзатып алмайын. Дегенде адасып қалсақ қиналып қаламыз. Кеште батып келатыр. Қазір бір екі минут сәл ғана аялдап тына қалайық. Дегенімізді басып одан кейін қайта жүгіреміз. Жетіп алайық. Ұзап кетті. Қазір міне тағы да бір тоғайда айналшықтап аңшылар қоршау қалды. Алау ар жақта Медетхан ағамыз тұр. Мына жақта Жайық ағамыз, Мәлік ағамыз ар жақта болу керек. Иттер өре кетті. Әзірге бірақ енді еліктің ізінен басқасын көрмедік. Аңшылардың айтуына қарағанда елік көп, себебі қалың тоғайдың арасында іздеу көп жатыр екен. Бірақ енді бүгін аңшыларда көп болған сияқты бізден басқа да. Жалпы елік бұғы тұқымдасына жататын жануар. Әлем бойынша үш түрі кездеседі. Еуропалық, манжур және сібір. Біздің елде көбінесе осы сібір түрі көп кездеседі. Үлкендерінің ұзындығы 120-160 сантиметрге дейін жетсе, бойының биіктігі 75-100 сантиметрге жуықтайды. Салмағы 35-25 келе арасында болады. Бәке, қалай еліктіңізді көрдіңіз ба? Еліктіңіз бар екен, бірақ бағана біз бар, бағанаға охотниктер бар. Ай үркітіп жіберді ғой, шықпады. Енді үйіп қалған шығар, ол да бір киелі аңның біреуі ғой. Енді елік шықпаса да түскі асымызға бір екі қырғауыл алып азықтанайық. Сол дұрыс бола ма деп ойлап тұрмын енді. Қырғауылға да, қоянға да рұқсат қағазымыз бар. Қырғауылға мына кішкене ашық жаққа шығу керек шығар. Ашық жаққа шығып көрейік. Иттер түсіп жүр ғой. Мылтықтың дауысы естіліп жүр. Қатты ғой. Қырғауыл ма екен? Жоқ. Елік жоқ, елік. Елік қашып кетті. Қашып кетті, иә. Қырғауыл ғой. Сол жаққа қарай барып көрейік онда. Сол жаққа барайық, бұйыртса. Бірдеңе байқап қалдыңыз ба? Ой, жәке, шаршадыңыз ойдым сізді, е? Шаршадым. Ерлік өттім. Е, тер шықты тұрса айтасыз. Соңғы рет қашан шықтыңыз? Кеше 5 километр жүріп шыққан, кеше түсті. Оңтүстікте мына кеше түнде қар қалың жауып тұрды. Аяқ көтеріп жүру біраз әурешілік екен. Біз енді бүгін көп жүріп қойдық. Мен де біраз шаршап қалдым. Аздап кішкене дымқылдауын алдық. Қалған аңшылар бар екен. Олардың шаршы. Қалмалаймыз деп өзіміз жан жаққа. Мықты екен олар шаршы. Жиде ба? Мынадан түскен қырғауыл. Қырғауыл. Баяғыда қанып шығып кезде баяғыда енді жоқ қой, қанып шығып кезде бала кезінде осы жиден теріп алып, мүжіктеп жинап, шайды қанып орнына салып.
Endi ol кезе сондай заман болчу, жоқшылык кез. Отырып туруп жеш кез. Шөлді қандырады ғой. Баяғыда біз ауылда бала кезде көп жейтінбіз. Сабақтан қашып болсын теріп жеген кездеріміз де болды ғой. Кеш бата күнде суыта бастады. Бағана терлеп тепшіп едік. Енді жаурай бастады. Тағы кішкене жүгіру керек. Денеміз де қызады. Әне кетті стаданы. Стады ұсты. Жеме, жеме. Жеме, жеме, найда. Найда, әкел ағы, әкел. Ай, молодец, найда. Нейде, әй? Нейде. Жау, нейде. Молодец. Молодец, өз падрамысы. Неге ары бері айналшақтап жүр деген ойда боларсыздар. Жайғағымыз кейде иттің көмегісіз аңға шығып, яғни ізге түсу арқылы олжасын алған кездері де болған екен. Түгір, айтып. Күнге қарай көрінбейді. Тұра, сойарды көрдің. Айтқандай жайық ағамыз бірден. Әз арқа тау болды. Мекені қойдым айтасы ма? Қасен ұстайтыр мен торбаным жеш олай. Тірі екен. Аз торбамызға салғылайық. Өте ұңғайлы торба екен. Әскерде сарбаздар ұстайтын торба, одан кейін аңшылар да ұстайтын торба болды. Оны ауызын жақсылап буасыздар да. Екі қасып алуға ыңғайлы болу үшін былай бай деп екенсіздер. Көрсетіп жүрмін. Бәлкім болашақта кәдеңізге жарап болар. Баудың астынан өтсесіздер қолыңызды.
Olan buna iki bağ, iki жағынан ұстап, ішіне тарта салсаңыз, мен осыны ілгіш ақыр. Торбаңызды буасыздар да. Әліп, тартасық, екі қат асфальтында тұрады. Бұйыртса мені бүгін қалмалау деген ақ отымыз да бітті мені. Ердеңсін кебек, кешке дейін бір еліп бұйырмады. Ол аң болғаннан кейін ондай болады. Аңғыр жерде тұра бермейді. Кеште қызарып батып кіреді, ертерек үйімізге жетейік. Енді бұйыртқанын алдық, құрыш құрғауыл сорпамызға деп атып, әдеу алып, ақ отымыз жақсы болып, жақсы дем алып, аз ауа да қыра жүріп қайтып. Сол. Жәке, рахмет сіздерге. Бүгін өздеріңізбен шығып мына қалмалау аңаулығы қалай болатынын көрдік, таныстық. Біраз жер шарладық. Рахмет сіздерге. Иә, ерте жартыңда жолға шығайық біздер. Жо, болыпты. Аман есен болыңдар. Құрметті көрермен, біздің бүгінгі аңшылығымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Жүріңіз.